Қарашаның ұлыса желі көлеп, түсіне бер қаңтардың желігі деп. Қисайып бара жатқан қарияны сүйей берді баласы келініге. Динара, Мұқағали атамыздың өлеу жолдары қазіргі күн райына дөп келеді. Я, Дастан, на ышқына соққан жел адамды біраз әбігерге салды. Мысалы, Дастан, жаңаған ақпараттан қарап отырмын, желдің екпіні секундына 47-ні көрсетіп тұр екен. Қазір минус 5-ті көрсетіп тұр, бірақ желдің әсерінен минус 20-дай сезіледі екен. Өзге өңірлерде күн райы қалай құбылады? Бұл туралы маманымыз жауап берсін. Мақпал Ботаева, Қазгидромет орталығының жетекші инженер-синоптигі бізбен бірге Zoom арқылы тікелей байланысты. Мақпал ханым, армысыз, дауысыңыз естіліп тұр ма? Иә, естіп тұрсыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, естіліп тұрсыз тұр. Аха. Енді өзіңіз білесіз, Астанада жел күшейіп тұр, сабақ болмайды. Енді түс ауа күн ашылар ма екен? Я қазір желдің күші күшейіп тұр. Сонымен қатар түні бойы қар жауып, боран болған белгілі. Түс ауа қар бәсеңдегенмен де желдің күші әлі де бәсеңдемейді. Сондықтан да 15-20, екпіні 23-28, кей уақыттарда 30 метрге секундқа дейін күшейеді деген болжам күннің соңына дейін сақталады. Тек қана сағат кешкі 6-7-лерден кейін кішкене жел бәсеңдеуі мүмкін. Бұл негізі қауіпті деп айталамыз ба сіздерді? Сондай деңгей бар ма? Мысалы, осында дұрыс айтасыздар, көп адамдар жаңағындай түсінбей жатады. Бізде қауіптіліктің екі деңгей бойынша дауылдық ескертпе жасаймыз. Ол біріншісі қауіпті құбылыс, яғни олардың критериясы екіге бөлінеді. 28 метр секундқа дейін қауіпті құбылыс болса, 28-30 метр секундқа жеткен кезде бұл апатты гидрометеорологиялық құбылыс болып саналады. Яғни бұның қауіптілігі жоғары болып саналады, бұл апатты болып саналады. Сондықтан да біз екіге бөлінеді бізде. Дауылдық ескертулер жаңағы өзінің критерийлары бар. Жел бойынша да, қардың жаңағы мөлшері бойынша да, жаңағы кез келген құбылыс бойынша. Яғни егер сізге жаңағындай құтқару қызметтерінен хабарламалар келіп жатса, егер бізде 15-20 метр секунд деп қана берсек, ол яғни жай қауіпті құбылыс болып саналады. Ал 20 метр секундта жоғары болатын болса, ол апатты құбылысқа жақын, 23-28, екпіні 30 метр секундқа дейін. Яғни бұған аса мән беру қажет деген сөз. Бұл яғни бұның осы қатты желдің болу ықтималдылығы жоғары болады. Яғни міндетті түрде жел болады деген сөз. Яғни ол сол хабарламаларға бей-жай қарамау керек. Соған мән беру керек. Қазір құтқару қызметінен кез келген қауіпті құбылыс жайында, жолдардың жабылуы жайында, жолдарда көктайғақ, жаңағы көріну қашықтығының төмендеуі жайлы хабарламалар келіп жатады. Соған мән беру керек. Алыс жолға шықпауға тырысу керек. Мақпал ханым, сіздердің Қазгидромет сайтында қарашада жылы ауа райы алмасып тұрады деп айтыпсыздар. Жалпы осы алдағы демалыс күндері ауа райы қандай болмақ? Жалпы иә, жылы ауа мен суық ауа массалар алмасып тұрады. Осы қараша айы, қараша, желтоқсан мен жаңағы сол бір екі ай дейді ғой, абай атамыз айтқандай, қыстың басы. Яғни бұл қараша қыстың басы деген сөз, яғни бұл айда ауаның тұрақталып кетеді деген болжамды біз күтпейміз, себебі тұрақталғанның өзінде де ол ұзаққа бармайды, бір екі күн ғана. Яғни бүгін осы солтүстік өңірлерде, солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақмола, Қарағанды облыстарында бүгін жаңағы желдің ең күші деңгейіне жетеді. Одан кейін ертеңнен бастап сәл бәсеңдегенмен демалыс күндері тағы да бір Скандинавия аралдарынан келе жатқан циклонның әсерінен қайтадан қар жауып, желдің күші күшеюі мүмкін. Ал енді бүгін ертең әлі де шығыс өңірлерде, әсіресе Павлодар, Абай, шығыс Қазақстан облыстарында осы болып жатқан желдер сол жаққа қарай жылжитын болғандықтан сол өңірлерде сақталады. Сондай айта кететін жағдай оңтүстік, оңтүстік шығыс өңірлерді де айналып өтпейді. Осы ауа райының бұзылуы
оңтүстік шығыс Алматы Жетісу Жамбыл облыстарында жаңбырдың арты қарға айналып таул аймақтарда тұман түсіп желдің күші күшейіп жолдарда көктайғақ болып ауа райы күрт бұзылу болжанып отыр. Және де штормдық хабарламаларда жаңағы дауылдық ескертпелерде жіберілген осы аймақтар бойынша сондықтан да сақ болған абзал. Иә, осы өңірлердегі тұрғындарға, ағайынға сақ болуға шақырамыз, иә. Және де жаңа айтып өткен, жалпы иә, қазір Қазақстанның басым бөлігі жаңағы атлантикалық циклонның ықпалында тұр. Кең ауқымды циклон бұл Қазақстанның барлық бөлігін дерлік қазір қамтып отыр. Сондықтан барлық аймақтарда қауіптілік деңгейі жоғары болып отыр қазір ауа райы бойынша. Енді жалпы бұл айда күн қаншалықты суытады? Бұл айда, яғни жылы күндер мен суық күндердің тез алмасып отыруының әсерінен солтүстіктен енген суық ауа массалары айдың екінші жартысында Қазақстан территориясына келеді деп болжанып отыр. Яғни 15-16-ларынан кейін бұл аймақтарда түнгі уақыттарда солтүстік өңірлерде 15-24 градусқа дейін аяз сынаппағанын көрсететін болса, күндіз уақыттарда 7-12 градусқа дейін төмендейді. Ал оңтүстік өңірлерде 3-15 градусқа дейін, оңтүстік және батыс өңірлерде 3-15 градусқа дейін төмендесе, күндіз уақыттарда 0-7 градус аяз шамасына дейін төмендейді деп болжап отырмыз. Айдың екінші жартысында ең суық күндер сол уақытқа сай келіп отыр болжам бойынша. Мақпал ханым, ал биыл қыс қалай болады жалпы, бір сізбен айтып кетсеңіз? Жалпы қыс бойынша ауа температурасы норма шамасында болады деп болжанып отыр. Бұл дегеніміз, яғни жаңағындай 40 градус аяз болмайды деген сөз емес. 35-40 градусқа дейінгі аяздар болады еліміздің солтүстігінде, бұл өңірлердің климатына сай. Дегенмен де осы аяздардың қайталанушылығы аз болады деген сөз. Яғни ұзаққа созылмайды. Сондай ақ жауын шашын мөлшері 90 қаңтар айларында нормадан жоғары болады деп болжанып отыр. Яғни боранды күндердің саны көбірек болады деген сөз. Рахмет, қадірлі көрермен, бізге осы күн райы жайында сұхбат берген Мақпал Ботаева ханым болатын, Қазгидромет орталығының жетекші инженер-синоптигі. Қадірлі көрермен, күн суытса да жүрегіміз жылылыққа толы болсын.